Сенат мақұлдаған рақымшылық заңына президент қол қойса, қорғану мақсатында, я кездейсоқ адам өлтіру бабымен айыпталғандар да рақымшылыққа ілінуі мүмкін. Құқық қорғаушылар бейбіт халыққа оқ атқан әскери қызметкерлер жауаптан жалтарама деп алаңдайды. Ал сенат депутаты тәртіп бұзғандарға тосқауыл болған полиция қызметкерлерінің әрекеті де кешіріледі дейді. Под действие амнистии подпадают. Қаңтар оқиғасы кезінде азаматтардың заңсыз әрекетіне тосқауыл боламын деп қылмыстық заңды бұзған құқық қорғау органдары қызметкерлері мен әскери қызметкерлерге рақымшылық жасалады. Граждан во время январских событий. Құқық қорғаушыларды уайымдатқан абайсызда адам өлтіру бабы өткен аптада заңды қараған кей мәжіліс депутатының да күдігін туғызған. Заң талқыланғанда 3 депутат қалыс қалып, біреуі дауыс бермеген. Бүгін сенат депутаттары керісінше қалай болғанда да заңға бағынған дұрыс деді. Қазақстан Республикасының қылмыстық заңдарына байланысты оларға қандай шешім қабылданды? Ол ауыр қылмыс болып қабылданды ма? Оларға шешім әлде жаңағы сіз айтпақшы жеңіл ретінде, орта ретінде қалып қойды ма? Егер орта ретінде қалса, әрине бүгінгі жаңағы рақымшылық заңға байланысты рақымшылық алуы мүмкін. Егер біздің заңда, егер солай көрсетілсе, қазіргі таңда заңда болса, мен заңға қарсы шыға алмаймын ғой. Заң жобасын таныстырған соң журналистердің сұрағына жауап берген бас прокурордың орынбасары алаңдағы атыс қасақана ма әлде кездейсоқ болды ма тергеу көрсетеді дейді. Ал қасақана адам өлімі бойынша қанша полиция я әскери адамның тергеліп жатқанын айтпады. Қалай айырасыздар, ол оқ абайсызда барып тиді ма, жоқ әлде қасақана барып тиді ма? Ол тек қана оқпен белгіленбейді ғой, қалай абайсыз ба, абайсыз емес па? Ол жақта куәлар сұраланады. Қасақана өлтіру бойынша пока былай бізде күдікті адам деп айтуға біз қазір тек қана тергеу жүріп жатыр. Қазір күдікті айыпты адамды бар екен, мен хабарым жоқ қазір. Қаңтар оқиғасында бірнеше қалада наразыларға оқ атқан әскерилер мен полицейлердің аты жөні белгілі болса да, олардың үстінен қозғалған қылмыстық істер тоқтатылған. Марқұмдардың туыстары мен адвокаттары тергеуісі баяу әрі құпия деп жиі шағынады. Рақымшылық туралы заңға президент қол қойса, абайсызда адам өлтіру, қорғану үшін адам өлтіру, ұрлық, тонау, қарақшылық, билік өкілін қорлау сияқты 54 баппен істі болған 1500-ге жуық адам рақымшылыққа ілігуі мүмкін. Рақымшылыққа ілігетіндер айыбын мойындауы тиіс. Билік рақымшылық заңын гуманистік қадам деп бағалайды. Нұркүл Тапаева, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.